Ассалаумағалейкум қазақ елім, міне кезекті объектіміз. Қош келдіңіз біздің YouTube каналымызға. Мен тағы бір объект көрсетейін деп жатырмын. Қайтпас 2 мөлтек орналасқан. Объектіміз бітті, құда қаласа. Стенасы дуалы, қабырғасы облицовочный кирпич болды. Оны енді көрсетейін жатқан мынаны краскедік, шкаф түзетке арнайы дизайн бойынша істеп, специально подбор компьютермен. Мынаны краскедік қанық болып түседі. Одан кейін оны лак бердік, арнайы. Одан кейін мына беті гранит болды, қызыл гранит. Бер жағында бас жағынан бастап мойка болды. Мойка мен газ плитаның арасында 1 метр столешница болып тұр. Мына шетінде газ плита болды. Электрический газбен жұмыс істейді. Астында подоконник гранит болды. Фартугы 60 сантиметр и бір розетка болды мына. Так, сосын жұмыс істеген ыңғайлы мына жерде, в принципе, 60 сантиметр аралықта. Мына кішірек қазан болды, 30 литр чугун. Енді тағы бір момент көрсетейін. Мына жақта газ бұрышқа қойылды, накопитель. Газ жетпей қалған кезде давление 3-4 қазан қосылады. Мына жерде газ плита қосылады, давление жетпей қалуы мүмкін. Сол үшін мына жерге накопитель қойылады. Давление жетпей қалмау үшін. И мына жерде вариант, есіктің аузынан горелканы тағатын боламыз. От жағатын кезде шешіп алып, отын жағуға болады. Мешать етпейтін чугун 30 литр беті мынау қызыл гранит болып тұр. Енді мына жағынан барбекю болып тұр. Барбекюнің ал дизайн бойынша 3 бұрышты қызыл гранитпен болып тұр. Астынан күл алып ящигі. Аркасы мына жерде кішкене бір деталь тұр. Вид бежі дизайн. Ішінде мына темір жылдайды ары бері. Ішінде қазір свет болады, ол жалған отыр. Включателі мына бұрышта болады ішіне. Мына жағында енді дальше кеттік. Мына жақта 60 литр қазан. Бұның беті гранит, фартук 60 сантиметр болып тұр. И бұл дәл солай горелка болады, газбен жұмыс істейді. Қыш светі краскіленген. Астына газдың тұрбасы жүріп жатыр. Бәрінен көріп жатқандай повороттары бәрі не бойынша кетіп жатыр. Газдың тұрбасы краскіленген осы қыштың светіне қоңырға көзге түспесін деп. Мына жағында енді 120 литр қазан чугун болып тұр. Беті қызыл гранит, 3 бұрышты дизайн бойынша. Бер жақта қамыр жаятын стол болып жатыр. 1,20, 1,30 мына жаққа шейін болады. Ішінде кішіді, ені 1 метр. Астында подоконник, ішіне кастрюль, мастрюль бірдеңе қойып қоюға болатын моменттер бұл. Фартук 60 сантиметр. Бер жақта есікке дейін болып, откосқа дейін облицовочный кирпич. Енді бөлменің жоғары жағында төбесінен көрсетіп берейік. Клапан болады, свет қосқан кезде қыстың күні ауа кірбесе, мына тяга жүрмей қалады, кислород өшеді. Сол үшін мына клапан қойылады. Төбені көрсетіп қой. Свет қосқан кезде осы клапан жұмыс істейтін болады. Сол үшін әр далада болатын болса, оны қойдың қажет жоқ, кислород келеді. Бөлменің ішінде болғаннан кейін ол жақтан вентилятор қойылады. Арнайы клапан жауып қояды, суық кірмеу үшін. Свет қосқан кезде ашылады, автоматически газ кислород келеді. Сонда мына жерде тяга жұмыс істейді. Егер оны қоймасаңыз, бөлменің ішінде кислород жанып кетеді, демаламыз мына жерде пар сияқты болып қалады, баня сияқты болып қалады. Сол үшін сондай бір оның бір фишкасы, лайфхак десеңіз де болады. Біліп жүру үшін көбісі білмей қалуы мүмкін. Сетіп алғаннан кейін от жанбай тартпай қалуы мүмкін. Мына жерде кислород жанып кеткеннен кейін уланып қалуы мүмкін мына угардан. Сол үшін мына жерлерді көріп отырсыз ғой, рейка селінді, краскіленді, жалпы полностью мынаны еңселі. Бұның бәрі көбейген сайын обороттар бұл ақшасы қымбаттайды. Әркімнің объекті өзгеше. Сол үшін айтайын деп жатқан кейбір клиенттер бар, подписчиктер бар. Дұрыс түсінбей қалып, неге бізге былай жасамаңыздар, неге былай жасамаңыздар. Әр дизайн өзгеше болады. Сол дизайнды істеген кезде мынаны істеу оңай емес болады. Сол вариантты жасаймыз, басқарамыз. Әр усложнять еткен сайын, қиындаған сайын жұмыс ақша да қымбаттайды. Соны айтып кетейін деп жатырмын. Сұрақтар болса хабарласыңыз, жеке өзі жауап береді.